Соңғы 2 жылда қазақстандықтардың табысы баяулаған, осын айтқан ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров көп деген азамат жалақыға емес, жәрдемақымен күн көріп отыр дейді. Соңғы 10 жылда қазақстандықтардың еңбек етіп табатын табысы 10,8%-ға төмендеген. Яғни жыл сайын жұмыссыздардың қатары артып, жұртшылықтың әл-ауқаты нашарлап барады. Бүгін жауапты министрлер алдағы 3 жылда халықтың табысын арттыруға арналған жоспарларын айтты. Ал күн сайын жұмысынан айырылып, нәпақа табудың бар амалын қарастырып отырған мыңдаған ресейлік елімізге тап берсе не болады? Әпсәтте жұмысынан айырылған мыңдаған ресейлік Қазақстанға келіп жұмыс істеуі мүмкін. Әлеуметтік желіде осын айтқан халық қазір алаңдап отыр. Мұны шенеуніктер де жоққа шығармайды. Бірақ ресейліктер түгілі өз азаматтарымыздың дені жұмыссыз жүр. Бүгін министрлер ресми дәйекпен айтты. Жұмыс істеуге келетін ресейліктер қаптап кетпейтініне кепілдік бере алмағанымен, еңбек министрі Серік Шапкен қара жұмысқа келетін мигранттарды жыл сайын қысқартып жатырмыз деді. Қара жұмыс істеуге былай айтқанда жұмыс істейтінде. Осыларды біз мысалы қысқартып келе жатырмыз. Жыл сайын қысқартып келе жатырмыз еңбек министрінің. Әлі де бұл жұмысты жалғастыратын боламыз. Ал сыртқы істер министрі Қазақстанға жаппай қоныс аударып жатқан ресейліктер жоқ деп отыр. Әзірше ондай жалпы көлемді өтініштер түсіп жатыр дей алмаймын. Жауаптылар елімізге Ресейден емес Өзбекстан мен Қырғызстаннан жұмыс іздеп келетіндер көп деп отыр. Енді алдағы 3 жылда өзге елден қара жұмыс іздеп келетіндерге мүмкіндік азаяды. Еңбек нарығын қорғап, халықтың табысын арттыру үшін ұлттық экономика министрлігі 80, еңбек министрлігі 33 шара дайындапты. 300 мыңға жуық жұмыссыз жастар мен 80 мыңнан астам көпбалалы және мүгедектігі бар бала тәрбиелеп отырған отбасылар үшін ерте анықтау жүйесі енгізіледі. Яғни цифрлық карта арқылы әлеуметтік мәртебесі жоқ, қолдауға мұқтаж азаматтардың портреті әзірленіп, олардың нақты қажеттіліктері анықталады. Бағдарлама 80 шарадан тұрады. Олар мынадай негізгі бағыттарға бөлінген: халықтың еңбек табысының артуы, кең ауқымды жұмыспен қамтуды дамыту арқылы халықтың табысын арту, сатып алу қабілетін қорғау. Осылайша шенеуніктер 2025 жылға қарай 2 миллионнан астам жұмыс орнын құрып, жұмыссыздықтың деңгейін 4,5%-ке дейін төмендетеміз деп отыр. Айта кетейік, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болғандықтан Қазақстан, Ресей, Беларусь, Қырғызстан мен Армения азаматтарына бір-бірінің елінде жұмыс істеуіне шектеу жоқ. Ал түрлі вакансияларды жариялайтын алпауыт компанияның өкілдері Қазақстанда бос жұмыс орны жеткілікті, өзге елдің азаматтары келген күннің өзінде тапшылық болмайды деп отыр. Ал кейбір сарапшылар қазірдің өзінде Қазақстанға 5000 ресейлік жұмыс істеуге келгенін айтады. Алайда нақты статистика әзірге белгісіз. Айбар Түлжанұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.